Мен Абайбек қызы Гүлмира, Қазақстан азаматымын. Мен Бірлескен мемлекеттер ұйымынан елбасымыз Қасым Жомарт Тоқаевтың сыртқы істер министрлігінен ағам азамат Абайбекұлына араша болуларыңызды сұраймын. Ата-анамыз бір аяғы көрде бір аяғы жерде деп отырған аурушан қартайған кісілер. Балаға жасына толмаған үш бірдей баласы және үлкен кісілерге қарап отырған әйелі бар. Ағам Азамат Абайбекұлы 1986 жылы 11 15 туылған. Азаматтық нөмірі 65 41 22 19 86 11 15 46 37. Тұрғылықты жері Іле Қазақ автономиялы облысы Шапшал ауданы Үлкен Ураулы Кіші Ура қыстағының тұрғыны. 2017 жылы еш себепсіз жазықсыз аталмыш түрмеге алып кеткен, содан бері 3 жылдан асты, 4 жылға жуықтады. Ал өз ішінде ашық сотсыз сот болмаған, ашық сот болмаған, өз ішінде 11 жылға соттап жіберген. Қазір Күнес ауданы Қарабура ауылындағы түрмеде. Осы биыл көктемде арыз бергенмін, арызым сол жаққа жеткен. Сосын ауданның милициялары, полициялары барған, барып жағдайларын білген. Сосын экономикалық жағынан көмектесіп, біраз құрылыс жұмыстарын жасап берген. Сосын айтқан ата-анамызға, ол жақтағы қыздарыңыз арыз бермесін, бұл жақтағы түрмедегі балаларыңызға зиян тиеді, деп солай сес көрсеткен. Сосын айтқан, сіздерге не қиындық болатыр, біз деген бағып атырмыз, қарасып атырмыз деген. Иә, бағып атқан шығар, қарасып атқан шығар, бірақ оның керегі не? Ол экономикалық жақтан көмектесіп, сыртқы жағынан бүтіндеп қойғанның керегі не? Сол үшін бұл жағын бүтіндемей-ақ ішкі көңілдегі сағынышын, азабын жеңілдетіп балаларын қайтарып берсе, сол ең үлкен қуанышы болар еді ата-анамыздың, балаларының және әйелінің. Иә, біз сөзін айтқан, ол қыздарымыз бағып отқан жоқ деп, біз бағып отырмыз дейді. Иә, біз бақпадық, біз ата-анамыздың алдында қарыздармыз. Бірақ біз бір семьяны екі жаққа айырғымыз келмеген үшін тұрысып отырмыз. Ата-анасын баласыз етіп, балаларын жетім етіп, әйелін жесір етіп, айырып қоймай қайта соларды біріктіріп, бір жерге жинаса, оның өзі бір бақыт болар еді. Ағам сол үйдің еңбек күші еді, сол кісіні өз үйіне әкеліп қойса, оларда ол жақын үкіметі де біздің үйге барып көмектесіп, жағдайын сұрамай-ақ, өз күндерін өздері көре берер еді. Мен Қытай үкіметіне айтарым, ағамды өз үйіне оралсын. Мен қашан ағам өз үйіне оралмайынша арзымды тоқтатпаймын, ешқашан.